Ассалаумағалейкум. Бүгін бізде шанс автокөлігі болған. ЗАЗ шанс ланс дейді кейде орыстарда. Біз бұған мәшін қызғаннан кейін фары автоматты түрде жанатын қылып жасап береміз. Так, біз міне дополнительный бір реле жалғадық. Бұл бізде главный питание аккумулятордан передохранитель арқылы. Содан кейін екінші питание мына жерден бізде міне ортадағы ближний, екі ближний светке жалғандық. Сосын біз массаны мына екі подварниктен алдық. Сосын біз мына жерде подключениені генератордан алдық. Розовый провод, генератордан плюсовой проводы, возбуждение щетки сол провод арқылы. Енді бұл жердегі жалғанудағы ерекшелік мынада. Біз қазір фарды қосамыз. Міне фарды қостық. Бізде дополнительный жанған қосылған реле өшті қазір. Міне қазір бізде енді қарасақ, подварник жанып тұр, ал фары жанып тұрған жоқ. Міне подварниктен кейін біз фарды жағамыз. Міне фарды жақтық. Міне бәрі өзінің штатный орнында жұмыс жасап тұр. Енді так біз фарды полный өшіреміз. Міне фарды өшірдік, бірақ подварникті қалдырдық. Міне фар өшті, подварник қалды бізде. Так, енді біз подварникті өшіреміз. Міне подварникті өшірдік. Бізде реле қайттан іске қосылды. Яғни айтқанда бізде міне